Армыз ағайын 24 кейзет эфирінде қоғамдағы өзекті мәселерді айтатын ойталқы бағдарламасы. Мен Махат Садық, бүгінгі менің қонағым. Осы қоғамдағы біз арғарай қалай дамыймыз, әділетті Қазақстанды қалай құрамыз деген мәселеде өзекті сауалдарға жауап беріп жүрген, көргені көп. Қазіргіздегі республикамыздағы заң консультаттар коллегиясының төрағасы, ұлттық құрылтай мүшесі Серік Ақылбай. Секе, қош келдіңіз. Сонымен енді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бастап айтып жатыр, күнде әділетті Қазақстанды құруымыз керек деп. Өйткені біз де түсініп отырмыз, кешегі 30 жылымыз босқа кетті деп айтып жатқан, бүгінгі жастар да соны талап етуде. Көпті көрген ақсақал ретінде сізді эфирге шақырып отырмын. Жай ғана ақсақал емес, осы заңдылықты білетін бүге-шегесіне дейін азамат ретінде. Президент айтты кеше, мемлекеттік қызметкерлер заңға бағыну керек деді. Сіз не дейсіз енді? Әділетті Қазақстан құру үшін біз қандай бағыт алуымыз керек? Заң мемлекет болу үшін негізгі нәрсе. Ата заңнан бастап басқа заңдардың бәрі. Ол мемлекет пайда болған кезде заң пайда болған. Егер заңды орындамаса, немесе білмесе, көптеген қарама-қайшылықтар, көптеген қателіктер кетеді. Тіпті адамдардың жеке басына да өте қатты әсер етеді. Енді біз мынау 30 жыл бойы Қазақстанды құрып келдік, егеменді Қазақстанды. Біраз жасаған шаруалар бар. Бірақ заңды сыйлау деген, заңды білу деген, заңды орындау деген деңгей өте төмен. Ол енді дамыған елдермен салыстырамыз ғой, талай елде болдым, көрдім. Сонда бұл заңды орындау әр азаматқа тікелей қатысты ғой мысалға. Біз енді Американың киносын көреміз, Европаның киносын көреміз. Былай қарасаң, әр азамат мынаны жасауға болмайды деп қорқып отырады. Қорқып отырады, жауапкершілігін біледі, түсінеді, ол білгеннен кейін жасайды. Енді біздің мысалы азаматтар ауылдан келіп кредит деген нәрсеге тура біреу тегін беріп атқандай барасты алады. Ол ішіндегісін оқымайды. Заңды қарамайды. Өзіне кеңесшілер ретінде заңгерді алып барып, қарап, түсініп, мынау қанша болады, ай сайын қанша, түбі қаншаға созылатын, оны ойламайды. Берді ме, қуана-қуана алады да, сосын барып кейіннен жылайды. Сіз енді Қазақстандағы, және біз айттық, заң консультаттық коллегиясының төрағасысыз, Қазақстан заңгерлер қоғамының төрағасысыз, өздеріңіз осы бағытта енді ақал кімнен, ақсақалдан дейді. Жастар енді қазір енді жастар тыңдай бермейді, бірақ енді бір әрекеттер жасап жатқан шығарсыздар. Мысалы құрылтайдың мүшесі ретінде Түркістанда осы мәселені президент қатты-қатты көтерді ғой, қоғамды саналы қоғамға, сапалы қоғамға бастау керек деп. Түркістанда мен сөз сөйледім. Сіз сөйледіңіз. Сонда президенттің басында тезисін айттым. Жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстан, заңның үстемдігі деген. Мен басқаша айтар едім дедім. Ең алдымен заңның үстемдігін қой керек алға. Бірінші кезек. Соны көрерменімізге түсіндіріп айтып берсеңіз. Яғни ол заңды білу, заңды сақтау, орындау. Не жасасаң да заңға қарап істеу керек. Сондай уақытта ғана заңды біле отырып, бұл қоғамда тұрғанда қателік жіберуді онда мүмкін емес. Өзінің құқығын сақтай білуді үлкен деңгейде болар еді. Басқаларында құқығын бұзбас еді. Ал енді осындай деңгейге көтерілсе, заңды оқыса, білсе, сонда әділетті Қазақстан деген пайда болады. Ол жағыз біздің азаматтар емес, бүкіл мемлекеттік қызметкерлер, квази государство болсын, квази мемлекеттік, немесе қоғамдық мекемелердің басшылары болсын, соның мүшелері болсын, бәрі заңды сақтау керек. Онсыз болмайды. Президент кейін кезде айтып жүр, заң диктатурасы болу керек бізде. Өте қажетті мәселе. Өте қажетті. Осы жерде мен сізге бір сұрақ қойсам деймін, осы ойталқыны бастағанымызға бір ай ғана шамасы болды ғой. Алғаш аш дегенде бас редакторымыз, бірінші еске түскен Серік Ақылбай мырза болды. Сіз звондасам Сингапурда жүр екенсіз, келген бетте келісім бердіңіз,
Сингапурды айтып өтсеңіз, осы сөзіңізді жалғастырып, Сингапур, Ли Куан Ю деген, өзін алдымен сол заңды бұзған, туысқандарын түрмеден отырғызудан бастаған ғой енді тіршілігін. Енді ол Сингапур деген кішкентай бұрын. Көзбен көріп келдіңіз сіз? Көзбен көрдім. Көріп, тамсанып келдім, таңданып келдім. Себебі Сингапур кезінде кішкентай ғана балықшылардың аралы болған. Бір қала ғана. Бір қала, кішігірім қала болған. Соны дамыту үшін Ли Куан Ю үлкен еңбек жасаған. Премьер-министр болған елге инвестиция тарту мәселесі. Қазір біздің президентіміз ел-елді аралап сол жұмыстар жасап отыр, инвестиция келтіру. Шетелдің технологиясына келу. Өзіміздің жұмыс деңгейімізді дамыту. Ең бастысы заңды орындау. Дұрыс. Ли Куан Ю өзі айтады. Заң бұзған қасындағы ең жақын досың болса да, үш адамды отырсаң қалғандар қорқады дейді. Яғни бұл заңнан қорқуда керек. Заңды сыйлау керек. Абай айтпақшы, маған билік берші, мен нағыз әділетті қоғам орнатам деген ғой. Солай ғой енді. Сондықтан да менің көргенім, қазір керемет дамыған мемлекет, онда көшесі тап-таза. Жаңағы темекінің тұқылдары... Бір-екі мысалын айта кетсеңіз, қалай қорқытады Ли Куан Ю. Ли Куан Ю қоғамды қалай осындай тәртіпке келтірген, бір-екі мысалын айта кетсеңіз деймін. Мысал айтайын. Тіпті кейін кездегісін мысалы. Сингапурға шайнайтын сағыз апаруға болмайды. Сағыздың қалдығын тастауға болмайды. Сағызды сатуға болмайды. Сол үшін қылмыстық жауапқа дейін бар. Қандай жаза? Жаза, әрине, ең бірінші қалтағыдан ұратын жаза. Одан кейін алтайға дейін отырғызып қою мүмкін. Түрмек отырғызып қою? Иә. Ал енді бүгін, мысалы, бізде Сенатта қаралды, мынау вейп деген нәрсе. Вейп, иә, иә. Вейп. Көп мәселе. Вейпті... Оқушылар... Бірінші класын оқушылар неге? Бірінші класын оқып, денсаулығы кетіп, әбден ауру бола бастаған балдар. Біз болашағымызды жоғалтып атқан кезде біздің бизнесмендер, сымақтар. Ақша үшін. Ақша үшін соның бәрін әкеп, контрабандамен әкеген, үлкен көлемді әкеген. Оны әдемілеп, кәмпит сияқтығып сыртын жалтыратып қойған балаларға арналған, балаларды құрту үшін жасалған нәрсе, болашағымызды құрту үшін. Соны қарап атқан кезде парламенттің ішінде де зиялы қауым, депутаттарымыз, кейбір депутаттарымыз сол жаңағы бизнесті қорғаған лобби. Лобби болып қарсы шыққандар болды. Ойпырмай, ә? Оны өздеріңіз интернеттен оқыдыңыздар, көрдіңіздер. Негізі ол дұрыс емес. Енді қалай қабылданып жатыр ма, сенаторлар қолдап жатыр ма? Бүгін қабылданды. Енді алла жазса ол президенттің қол қоюына кетеді. Серік аға, енді сіз көпті көрдіңіз ғой, мысалға мынандай бір мысал айтсам, енді 30 жылды жамандаймыз, бірақ енді ашығына келгенде, біз бала кезде сіз ересек кезіңізде прокурор болып істеп жүргенде, завод фабрикалар болды, білесіз, е? Барлығы жабылды. Былай қарасаңыз, қазақ жоңғар шапқыншылығының астында қалды, тілін тартып алды, Ресей империясы келді. Одан бергі тәуелсіздікте осындай жағдайға орындық, бірақ қазақтың рухы өлмейтіндігін көрсетті. Тіптен бірақ мысал, тіліміз көркейіп келеді. Мына кино театрларда киноларымыз әр азамат өзі түсіріп жатыр, е? Мүмкін сапасы нашар шығар, бірақ Ресейдің фильмдерін, Европаның фильмдерін, тіпті Голливудтың фильмдерін ығыстырып шығарып бара жатыр. Қазақ өз рухын қорғап қалып жатыр. Қазақты ешкім өлтіре алмайды, жаңағы вейп айтпақшы, мысалы, қанша мысалы келіп саудагерлер болашағын құртамыз десе де, біз көп көрген. Мен сізді ақсақал деймін, өйткені 75-сіне келдіңіз. Ақсақалдар көп болса деймін, өйткені бүгінгі ұрпаққа ой айтатын, пікір айтатын, қателеспейтін. Сізден де қоғам кезінде, бізден де қателіктер кетті, білеміз енді қазір. Ендігі ұрпақ қателеспеуін керек, президенттің айтқан жолымен жүру керек деп, өзі сөз сізде, аға. Енді ол рас, біз қазіргі уақыттағы үлкендер, жепсіске келіп, жепсіске асқандар ақсақалдарымыз ғой. Бұрын қазақ өзінің ақсақалдарын тыңдаған. Ақсақалдардың кеңесін қалай айтты, соны орындап отырған. Сыйлаған. Ең бастысы салт дәстүрді сақтаған.
өзінің елін сыйлай білген, халқын сыйлай білген. Рушылдық деген негізі төбе жаман нәрсе деп айтады ғой. Бірақ тегінді білу ол дұрыс нәрсе. Кезінде бір адам жамандық жасаса, бүкіл руға кір келтіретін. Ұят болады деген сөз содан шыққан. Ағайын жұрттан ұят болады. Ертеңгіні бәріміз жауап береміз. Сен мынауың дұрыс емес деп ақсақалдар ақыл айтқанда тоқтаған. Ақсақалдар кеңесі деген кез ауылдарда бар. Жақсы-жақсы ауылдарда ол жүріп жатыр. Оны жоқ деп айта алмаймыз. Мүлдем темек жаңағы ішімдік ішпейтін ауылдар бар қазір. Оны басқарып отырған ақсақалдар бар. Ақсақалдар кеңесін сіз басқаруыңыз керек деп ойлаймын. Ақсақалды бар ғой, мақты-мақты ақсақалдарымыз бар. Маған тіреліп тұрған ештеңе жоқ. Менің айтайын деген бәрі заңға сүйеніп істеп отырсақ, және өзіміздің дегенмен де өзіміздің салтымызға бұрылсақ, біз жақсы мемлекет боламыз. Біз Сингапурдан да кем болмайтын мемлекет болуға тиіспіз. Кезінде айтылды ғой, біз түбі бұрынғы президентіміз айтатын, біз Эмираттай боламыз, тамаша боламыз деп болуға тиіспіз біз. Ол енді мысалға көрегенділік, тектіліктен келеді ғой. Мысалға сіздің әкеңіз Ақылбай ақсақал туралы да біз жақсы сөздерді естідік. Енді арғы аталарыңыз да келеді, мына Кейкі батыр кітабын өзіңіз жинақтап шығаруға мұрындық болдыңыз. Мынау қарасақ Робин Гуд ағылшындар да кезінде үлкен қиындықтан өткен. 405 жыл мемлекеттік тілі француз тілі болған, француздың колониясында қалған. Солардан алып шыққан мына Кейкі батыр секілді Робин Гудтар. Иә, ол отан сүйгіштік деген нәрсе. Ел үшін, халқы үшін жанын берген адам. Аямаған өзін. Ол кетем десе, оны қызылдар қуана қуана жіберер еді, өткізіп шекарадан. Ол кетпеді. Айналып жүріп алды. Өзінің торғайын, халқын, Ұлытауды қимай айналып жүріп, аяғына дейін соғысты. Жағы елді тонап атқан протразверска дейді 21-ші жылы ашаршылық басталған кез. Сол кезде қызылдардың ауылдан кеп бүкіл малдарын тартып әкеткен кезде, ол соларды өлтіретін өлтіріп, қуатын қуып, кейін қайтарып отырған бәрін. Өзіне ештеңе алмаған адам, тек қана халқын ойлаған адам. Ал енді 22-ші жылы ақыры біздің қызылдар сол ұстап, әрине өзіміздің ішімізден де болды сатқындар, әбден бір-біріне соғып қазақты құртқан сол саясат қой. Сол саясаттың арқасында ақыры бас алынып Санкт-Петербургта 94 жыл жатты. Міне Аллаға шүкір, егемендік алғанның арқасында қазір елімізге кеп, жерлеп туған жерге құрметтеп, Құранын оқытып сөйтуге шамамыз келді. Ол енді егемендіктің арқасы. Сол егемендікті дұрыс қолдансақ, қазіргі біз заңдарды орындасақ, біз қазір мысалы заң консультанттар коллегиясы бүкіл региондарда тегін құқықтық көмек жасап жатырмыз. Адрестерін бір айтып, Астанада қайда тұрдыңыздар, халық білсе дейміз ғой. Астанада мысалы тегін болған соң бар. Біз Аманат партиясымен меморандум отырғанбыз. Аманат партиясының қабылдау бөлімдерінде біздің консультанттар бүкіл облыстарда. Бүкіл облыстарда. Не, қадірлі көрермен, кредит алмас бұрын басқа бір мәселеде болса, міне көрдіңіз ғой, тегін барып кезінде мысалы облыс прокурор болдыңыз сіз. Облыс сот болғандар, парламентте болған азаматтар міне бүгінгі ұрпаққа, жастарға өзінің ақыл кеңесін беруге дайын. Солай ғой аға. Солай. Енді мысалы кеше ғана Республика партиясымен меморандум отырды. Тура солай олардың қабылдау бөлімдерінде ауылға барғанда қасында біздің заң консультанттар болады. Соларға сұрақтарыңызды қоюға болады. Жауап береді. Шамасы келгенше жаңа нашар тұратын семьяларға, сондайларға тегін де көмек жасайды. Оны жасап жатырмыз. Мынау әсіресе қаңтар оқиғасынан кейін біздің консультанттар тегін көмекті көп жасады. Ал енді қазіргі уақытта жалпы ол бір консультациямен бүкіл халқымыздың құқықтық сауатын аша алмаймыз. Біздің қазір ұсынып отырған үлкен жоспарымыз бар. Халықты оқыту. Оған мынау Қазақстан заңгерлер одағы. Сіз осы ұсынысты президент Тоқаевқа кіргенде айттыңыз емес пе? Айттым. Мен қабылдауында болғанда оқыту керегін айттым. Президент қолдады, Түркістанда атап өтті осы дұрыс екен деп. Заңды оқытпай халықты. Мысалы
кезінде министрліктерге барып, мен айтам, осылай-басылай, сіздер региондарды оқыту керек. Олар айтты, құқықтық ағарту оңай нәрсе, ана компьютерге кірсін, халық қарасын. Мен, мысалы, кәсіби заңгермін. Кейде кіремді, ана заңдарды іздеген кезде мен табылмай, керек заңды. Ал енді ауылдағы адамдар, үлкен адамдар, олар қайдан табады? Бұрын Совет өкіметінде бәрде жаман болған жоқ. Мысалы, общество знаний деген болған, білім қоғамы. Сонда, мысалы, біздерді, ол кезде енді партия ғой, шақырып алады да қолыңа путевка береді. Осында ауылға барып, сен осында лекция оқы. Халықтың сұрағына жауап бер. Насихатшылар болды ғой. Насихатшылар. Кәдімгідей барамыз, лекцияны оқимыз, одан кейін берген сұрақтардың бәріне жауап береміз. Яғни өзі керек нәрсе ғой енді. Өте керек нәрсе. Енді соны, мысалы, мынау қазіргі мәдениет министрлігі мен әділет министрлігінің тапсырма берілген. Олар дайындап жатыр енді өздерінше соны ұйымдастыру мәселесін. Оны қаржыландыру мәселесін. Тегін бәрін істелмейді ғой бәрін. Тегін істеліп жатқан нәрсе бар енді, бірақ олар шамалы. Ал егер жүйелі түрде болса, тұрақты түрде оқытсақ, мектептен бастап оқытсақ, сонда ғана біз заң білетін халқы бар мемлекет боламыз. Сол кезде әкімдерді сайлай аламыз нақты. Нақты сайлай аламыз. Өзінің құқығын қорғай алады. Керек адамды таңдай аламыз. Таңдай алады. Яғни жалпы мәдениет пен құқықтық мәдениет өте жоғары деңгейге көтеру керек. Онсыз болмайды. Сингапурда көргенім сол. Ешкім заңды бұзбайды. Оларда мынау веб дегендеріңізді тек қана кіргізу туралы, жаңа сату туралы тыйым салған жоқ. Енді қазір 2010 жылы заң шығарды, жаңағы вебтерді тартқан үшін, вебтерді сатып алған үшін де жауапкершілік кіргізді. Яғни бізде болса мектептің ішіне кіргізіп жүрді оқушыларды. Бізде кіргізіп жүрді, тартып жатқандарды, сатып жатқандарды, алып жатқандарды, беріп жатқандарды ешкім жауапқа тартып жатқан жоқ қой. Енді мына заңнан кейін әрине болады, бірақ мынау контрабанда деген нәрсе қатты келіп жатыр. Тіпті сол Сингапурдың өзінде контрабанда осы күнге дейін бар. Солармен күресіп жатыр олар. Дұрыс. Мына бірақ аға, қоғам арылу процесінде секілді, мына Лев Толстойдың арылу романын оқысақ, сол кездегі мысалға мықты биліктегі болған азаматтар арылу жолына түсіп қоғамға қызмет ете бастайды ғой. Бізде де өзі секілді азаматтар арым таза, қолым таза деп эфирге келіп сөйлеп жатыр. Осындайлар көп болса дейміз. Бұл ар тазалығы деген бұл баяғыдағы жеті жарғы ғой. Қазақта бар, арын таза болсын деген ғой қазақ енді. Солай ғой. Иә, болыс болсын, би болсын. Ол рас, қазақтың айтатын бір мықты сөзі бар. Малым жаным садағасы. Жаным арымның садағасы деген. Арды бәрінен биік ұстаған. Мен де өмір бақи солай келе жатырмын. Мен адвокат та болдым, сотта болдым, жоғары сотқа дейін, прокурорда болдым облыстың, сенатта да болдым. Бірақ бірде бір адам айта алмайды. Кез келген адам көзіне қарап тұрып сөйлей аласыз. Керек көзіне қарап. Жұмыс деген жерлеріме барамын. Мысалы Торғайда істедім, Торғайда мені керемет жақсы қарсы алады. Қарағанды облысында істедім, мен бетім ашық, бүкіл жиындарға барамын. Тікелей сөйлеймін. Міне халық осыны қалаған секілді, міне қазір мысалға отбасы құндылықтарын қорғау. Бішімбайбысы дүрілдеп тұрған, осы мәселеде қоғам пікірі адалдыққа, арлыққа бастау керек секілді. Сіз не дейсіз мысалға? Біреулер қоғам пікірге қысым жасалып жатыр, сотқа қысым жасалып жатыр дейді. Әжебелі азамат ретінде. Әрине, қазір мынау интернет деген... Әркім ойына келген жаза береді. Ойына келген жаза беретін болды ғой. Оған тыйым салып атқандар да бар кейбір нәрселер бойынша. Мысалы, өтірік мәлімет, соларға жауапкершіліктер бар. Жалпы, бұл моральдық тұрғыдан қарайтын нәрсе. Адвокаттар, жаңағы Бейшенбаевтың адвокаттары біраз нәрсені эфирге шығарып, айтып, өздерінше сотқа қысым жасағанда жаңағы халықтың пікірін басқаша қалыптастыруға тырысып жатыр. Бірақ шындық ол жай жатпайды. Бәрі сотта қаралады, оның бәрі шығады. Кеше бас прокурордың орынбасары соны айтып қалды ғой. Сотта шығады. Және де осындай егер дұрыс мәлімет бермей шектен асып атса, ол адвокаттардың этикалық мәселесі. Этика деген бар. Әрбірден сің жай нәрсе емес, жап жас
қызды өлтірген ол дәлелденіп отыр ғой, бәрі көріп отыр ғой. 7 сағат бойы ешқандай... Бұл енді қоғам деген әділдікке ұмтылысы ғой. Ұмтылысы. Жоғарғы биліктің жаңағы ұсынысы әділ Қазақстан құрамыз деген. Қоғам соған ықыласты екендігін көрсетіп отырған секілді. Көрсетіп отыр. Халық өте жаңа интернетте комментарийлерді қарасаңыз, жаман комментарийлер жазады. Енді бұл тәрбиенің болмағандығын айтады. Қандығол бол деген ол үлкен қызметтерде істеп жүр. Әкесі де үлкен қызметтерде болған адамның енді осындай жасауы таңғаларлық нәрсе. Қоғам әр адамнан әділдікті, әділдікті, адалдықты, адал азамат деген осыдан шығады ғой. Халық соны талап етіп отыр. Халық түсініп отыр. Мысалы, жалпы ешқандай ақысыз, іштеңесіз волонтер дегендер бар ғой. Қаншама бейшараларға барып көмектесіп, ешқандай ол өзінің жаңағы адалдығы, өзінің мемлекетке деген сүйіспеншілігі, махаббаты сонда болады. Израиль деген мемлекетте 60-қа тақаған соң депутаттар, министрлер, губернатор, әкімдер қызметтерін тастап, мектепке, жоғарғы орындарына сабақ беруге барады екен. Өйткені Израиль деген мемлекет ұстап тұру үшін біз көргенімізді, тәрбиемізді айту керек деп. Бұл бұрыннан қалыптасқан заң екен. Сіз осыған не дейсіз? Бұл әте орынды нәрсе, әрине. Міндетті түрде біздің ақсақалдарымыз, елағалары сол жасағандар дұрыс. Ол жастармен кездесу, біздің болашағымыз өткендегі жақсы нәрселерді бәрін үлгіретінде айтуға болады. Жақсы нәрсе болды ғой, бәрі жаман емес. Енді жаманнан арылуымыз керек. Дұрыс. Жаңағы жершілдік деген, ұруға бөліну деген, дүние қоңыздық деген, соның бәрі қазаққа жат нәрсе ғой. Соның бәрін түсіндіру керек халыққа, жастарға түсіндіру керек, мектептен бастап түсіндіру керек. Сол тәрбиелік жұмысқа біздің дәстүрімізді орнына келтіреміз деп жай әңгіме айтқаннан да халықпен кездесіп, жастармен кездесіп, солармен сырласу керек, кәдімгідей әңгімелесу керек, жай лекция емес. Рахмет, Серік аға. Біздің эфирде болған Серік Ақылбай, белгілі заңгер, облыстарда прокурор болған, сенатор болған, сот болған, міне біздің эфирге келіп отыр. Бізде осылай көп көрген азаматтарды осындай эфирге келіп сөйлесе дейміз. Өзіңіз секілді міне арым таза, қолым таза, бүгінгі әділетті Қазақстанға үлесімді қосуға дайынмын деп. Ұзақ жасаңыз, рахмет. Халыққа қызмет ете беріңіз. Әрқашанда жақсылықта жүздесейік. Әмин. Рахмет, келесі кездескенше, қадірлі ағайын.